тиісті дін деген не ол? Құдай сақтасын. Біздің ұрпағымыз бар, балашағамыз бар, дұрыстап өсіп өнбейміз ба? Ел болмаймыз ба? Неге біз мұндай нәрсені талқылауымыз керек? Біздің қазір салт-дәстүріміз бар ғой өзіміздің қазақтың. Өзіміздің әдет-ғұрпымыз бар ғой біздің. Біздің тегіміз қазақ деген қанымыз бар ғой біздің. Не үшін мұндай масқара жағдайға түсуіміз керек біз? Мұндайға ертең тағы біреу шығады, қайуанмен үйленіп шығады. Соңында тақылап отырамыз, ұялмай. Қайуанмен үйленіп деп шығатындар болатын тексіздердің ішінде. Ертең қайуанмен неке құрайын дейді. Соған да рұқсат керек па? Не масқара бұл? Мұндайға ешқашан жол беруге болмайды. Біз қазақ деген текті қанымызды, тегімізді, жерімізді сақтап қалуымыз керек. Рахмет. Рахмет.